14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассалаумағалейкум, қадірмен дағайын, тікелей эфирде түйін сөз, тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Біз осымен екінші апта демалысқа шыққан депутаттар ел аралауды тақырыбын одан әрі жалғастырамыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы өздеріңізге кеңінен танымал Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Қазақстанның еңбек ері Ескендір Мұқаш Зұлқарнайұлы келіп отыр. Мұқаш аға, жалпы Киелі әулеті өңіріне қош келдіңіз. Енді әрине сізді біздің өңірге таныстырып жату артық болады деп ойлаймын, өзім жеке басым. Өйткені сіздің өмір баяныңызға қарап отырсам, жалпы еңбекке алғаш араласқан күннен бастап күні кешеге дейін Жамбыл облысының осы ірі өндіріс ошақтарының дамуына сүбелі үлесіңізді қосқан азамат екенсіз. Енді депутаттардың барлығы қазір енді 1 шілдеден бастап каникулға кеткенін біз білеміз. Бірақ енді каникул деген аты ғана сияқты. Әзірге сіздер халықпен араласып, халықпен етене жақын кездесіп, олардың барлық ішкі сыртқы проблемаларын тыңдап, болашақта қыркүйек айында қайта жиналған кезде ойларыңызды жинақтап, түйіндеп айтып баратын мәселелерді жинақтап жүрсіздер қазіргі. Жалпы Жамбыл облысына келуіңіз бұл енді ауылыңыз сияқты келіп кетіп тұрсыз ғой. Дей тұрғанмен енді 1 шілдеден бері үйге келгендегідей. Бұған дейін қанша өңірді аралап өттіңіз? Өңір дегенде осы облыс қой. Иә, біздің Жамбыл облысына дейін қанша өңірге бардыңыз? Мен айтайын, осы уақытқа дейін, осы күнге дейін, осы 11 күннің ішінде Тараз қаласы, Қордай ауданы, Шу ауданы, Сарысу ауданы, Талас ауданы, Жамбыл ауданы, Жуалы ауданы бәрін. Демек, алғашқы күннен бастап Жамбыл облысына келген екенсіз ғой? Бірінші күннен бастап, басқа енді мен өзім осы Жамбыл облысындағы 15-ші сайлау округінен сайланған 1 мандаттық депутат болғаннан кейін, әрине мен негізгі жұмысымның барлығы осы Жамбыл облысының сайлаушыларына арналған, олардың проблемасын шешу, Жамбыл облысының жаңағы дамуына үлес қосу, Жамбыл облысында болып жатқан проблемаларды шешу, Жамбыл облысына бөлінетін жаңағы қаржы бюджеттерді соларға атсалысу, барлық орталық органдармен жұмыс істесу, мемлекеттік органдар, квази мемлекеттік органдар бар, олармен жұмыс істесу, соның бәрі әрине ең негізгісі осы сайлаушылардың мүддесін қорғау менің жаңағы депутаттық жұмысымның осы негіз болып табылады. Жақсы, енді әрине бір әркімге өзінің жейдесі жақын деген нақыл бар, өзіңіз білесіз бе? Бірден Жамбыл облысына келгеніңізді көріп, көңіл қуанып отыр. Аға, енді мынау осы өткен маусымда, енді бұл маусымда аяқтадыңыздар. Қос палатаның депутаттары, негізі енді біз ақпарат құралдары беттерінен жиі байқағанымыз, сіздердің негізгі талқылаған тақырыптарыңыз көбінде мынау салық кодексіне байланысты, мәмс жүйесіне байланысты, тұрмыстық зорлық-зомбылық дейміз, лудоманиямен күрес дейміз. Осындай өзекті бүгінде енді күн тәртібінен жиі түспейтін өзекті тақырыптарға арналды. Енді қарап отырсақ, әрине бұл енді бүгінгі біздің қоғамда керек, өткір мәселелер болғаннан кейін қаралып жатқандығын біз түсініп отырмыз. Енді оны осы мәселелерді депутаттар қарады деп айту оңай. Бірақ енді сол әріптестеріңізбен бірге үкімет үйінің ішінде отырған кездегі, оның ішіндегі аура бөлек деп ойлаймын. Жалпы осындай мәселелерді қараған кездегі әріптестеріңізбен барлықтарыңыз бірден бір пікірге келген жоқ шығарсыздар. Осы жағынан бір заңды қабылдау кезіндегі көңіл күйлеріңізбен бөлісіңізші. Мен сізге айтайын, әрине біздегі мәжілістегі, парламентте мәжіліс бар, сенат бар, мәжілістегі ең жоғарғы орын әрине біздің жаңағы мәжілістің отырысы. Ол енді ең жоғарғы орын болып есептеледі. Мәжіліс жаңағы 6 комитетке бөлінеді. Әр салаларда комитет. Мен өзім экономикалық реформа және өңірлерді дамыту жаңағы комитеттің мүшесімін. Ал енді бізге мәжіліске көптеген заңдар келеді. Менің болуымша осы сессияда 92 заң қабылданды. Ол ішінде кіріп жатқаны ратификациялық халықаралық документтер, үкімет аралық документтердің барлығы келеді. Жаңағы өзіңіз тізіп өткен заңдар бар. Оның ішіне қосатын болсақ, жаңағы салық кодексі бар, мәмс бар, жаңағы зорлық, зомбылық бар, лудомания бар, су кодексі бар. Онан кейін жаңағы мен өзім басқарған, мысалға, мынау өндіріске, кәсіпкерлерге айналатын отандық товар өндірушілердің реестрі бар. Ол заң кен кен байыту закон о недрах дейді, ол бар. Себебі ол жерде әр заң келгенде оған жұмыс тобы құрылады. Мысалға, егер мынау біздің комитетте сол заңның жобасы келетін болса, не болса, біздің депутаттардың бастамашылығымен
дайындалған заңдар болады, одан кейін жаңағы халықаралық заңдар келеді, жаңағы келісімдер шарттар келеді, ол әр комитетке бөлінеді. Ал ол келгенде әр жаңағы депутатқа бөлінеді, уже жұмыс тобы құрылады. Сондықтан жаңағы айтылған сіздің жаңағы салық кодексін мысалға біз бір жылдай талқыладық. Ол енді барлық комитеттерден сол жаңағы бұл негізінде қаржы комитетінің өкілдері басқарады оны. Сол әр комитеттің өзінің жұмысшылары келеді. И ол жерде шектеу жоқ. Қай депутат кірем деп жұмыс істейтін болса, мен мысалға өзім 92 болса, оның ішінде барлығына қатысу мүмкін емес. Оған уақыт жетпейді. Бізде сондықтан 98 депутат өзіне, мен сол осы сессияда 20 заңға өзім қатыстым. Ол заңға болғанда ол күнде жұмыс тобы өтеді, ол кем дегенде 2 сағаттан, 3 сағаттан, онан кейін жаңағы оның жаңағы дөңгелек стол дейді, мамандармен шақырамыз, оны жаңағы әр келген жаңағы ұсыныстар болады, оны пысықтайсың, мамандардың көзқарасын тыңдайсың, ана министрлікке жібересің, оның барлығын заңды түрде жасау керек. Кейін оның барлығы заң қабылданып жатқан кезде ол мысалға барлық Қазақстанда көптеген заңдарында оның жаңағы пункттері таратылған. Оларға қарама қайшы келмеу керек. Егер мынау заң керек болып, осыны жаңа енгізе батқан кезде, ана заңдардағы соларды осындай қылып бәрін өзгертуіміз керек. Оның барлығы енді бұл жалғыз депутаттар жұмыс істейді деп айта алмаймын. Ол жерде мәжілістің өзінің аппараты бар. Ол жерде заңгерлер бар. Ол жерде жаңағы консультанттар бар. Одан кейін әр министрліктің өзінің нелері бар. Одан кейін қоғамдық ұйымдар бар. Себебі мен өзімнің заңымды қалдағанда мынау кәсіпкерлердің жаңағы қоғамдық ұйымдар көп қой. Жаңағы ассоциациялар дейді, одақтастары дейді. Олардың өкілдері барлығы келеді. Олардың жаңағы ұсыныстары, кейбіреулердің жаңағы қабылдаған кезде аналарды істеп жатқан жаңағы одақтастар мен ассоциацияларға ұнамайды олар. Оларды тыңдайсың. Енді сондай жұмыста оның барлығы. Сондықтан әрине бізде мынау апта сайын бір рет сәрсенбі күні сағат 10-нан 1-2-ге дейін жаңағы мәжілістің отырысы болған кезде ол жерде жаңағы ол жерге пысықталып, дайындалып келген заңдарды бірінші оқылым бар, екінші оқылымға қабылдайсың. Ол жерде жаңағы әр заңның артында тұрған өзінің орындаушылар бар, комитеттің жаңағы мүшелері, депутаттары бар. Олар жаңағы өздері ойын айтады. Кейін кейбір депутаттар әрине егер де жұмыс тобында қаралады, ол жерде жаңағы өзінің ұсынысы өтпесе, ол келесі кезеңде комитеттің отырысында өзінің жаңағы ұсынысын сол жерде дәлелдеуге тырысады. Егер ол жерде дәлелдемесе, жаңағы мәжілістің отырысына шығады. Негізінде барлығы мынау жаңа өзіңіз айтқандай көптеген ұсыныстардың барлығы негізінде мынау ең жаңа комитеттің отырысында сол жерде кейбіреулер жаңа қаралады, сол жерде шешіледі. Себебі біз енді мәжілістің отырысына келгенде, себебі ол жерде күнде отыра алмаймыз ғой, жаңа талқылап. Негізінде сол жерде бәрін қарастырамыз. Сондықтан біздің мәжілістің бюросы бар, мүмкін жаңағы фракциялардың отырысы болады. Ол жерде барлық заңдар енді мәжілістің отырысына келгенде, енді ол жерде халықтың алдында заңды дайындалып, оның бәрі оқылып, сол жерде уже көрсетеміз да істеген тірлігіміздің бәрі. Сондықтан негізінде жұмыстың барлық қайнайтыны жұмыс топтарында. Жақсы. Ол жерде 10, 15, 20 депутат қатысады. Мүмкін жаңағы барлық министрліктердің, жаңағы компаниялардың өкілдері, жаңағы айттым сіздің кәсіпкерлердің өкілдері келеді. Сол жерде талқылаудың бәрі сол жерде болады. Мен айтайын, бір заңдарымыз бар, әлі 1,5 жыл болды, әлі талқыланып жатқан. Әлі ортақ шешімге келмеген заңдар бар. Мысалға, құрылыс кодексі әлі жаңа сондай қызу талқылауда жүріп жатыр. Одан кейін тұтынушылардың жаңа құқығын қорғайтын заң, ол да жаңа енді 2 жыл, 1,5 жылдан көп сол заң талқыланып жатыр. Түсінікті аға, бұны бекер сұрап отқан жоқ. Расында да көп адамдар енді парламентте отырған депутаттар заң қабылдау бұл қатты қиын емес деп көз алдарына елестетуі мүмкін. Сондықтан оны әдейі сұрап отырмыз, қарапайым халыққа түсінікті болсын деп. Енді аға, мынау қоғамда болып жатқан резонанстық мәселелерге байланысты қабылданатын заңдар түсінікті. Сонымен қатар сайлаушылардың алдында берген уәделеріңізге байланысты бұл тапсырма бөлек қой. Осы жағынан сіз балансты қаншалықты тең ұстайсыз? Енді мен өзім сайлауға түсер алдында, енді өзім көп жылда мынау өндіріс саласында жұмыс істегеннен кейін, негізінде ауыр индустрияда жұмыс істегеннен кейін, химия саласында жұмыс істегеннен кейін, сол жерде мына өзіміздің Жамбыл облысында болып жатқан
жаңағы кәсіпорындардың қаншауы бар, мен уәде бергем жұмыс орындарын ашуға атсалысу, жаңа кәсіпорындарды жамбыл облысында салуға атсалысу. Бірінші күннен бастап ол мәселемен жұмыс істеп келе жатырмын. Дайындалған жобалар бар тұғын, айтылған, қол қойылған жобалар бар тұғын. Мен өзімнің айтайын, арттарынан жүріп, оларды жаңағы министрліктерге алып барып, премьер-министрдің алдына алып барып, барлық жерде жобаларды, енді мынау қазір біз мәжіліске келгенімізге тура экватордан өттік. 2,5 жыл болды. Енді 2,5 жыл болады. Мысалы, енді мынау біз марттың аяғында сайландық қой. Осы неде қыркүйек айында 2,5 жыл болады. Айтайын, енді ол жағынан Жамбыл облысында мынау енді өкіметпен бірге, Жамбыл облысының басшыларымен бірге, осы депутаттар бар барлығы қазіргі кезеңде салынып жатқан, ашылып жатқан кәсіпорындары өте көп. Мен өзім сол осы қазір жұмыс сапарларында барлығын аралап шықтым, көрдім. Кейбір жобалар биыл аяқталады, ендігі жыл аяқталады. Менің ойымша енді істеліп жатқан тірліктер көп. Ол жағынан енді мен өзім сайлаушылардың алдында енді толыққанды жұмыс істеп жатты деп уәде бере аламын. Ал енді одан басқа мынау сайлаушылардың проблемалары, сайлаушылардың жаңағы болып жатқан сұрақтарына мен атсалысам деп уәде бергем. Сондықтан әлеуметтік ахуалға байланысты айтасыз ғой. Әлеуметтік сайлар болсын, аурухана болсын, жаңағы бәтер жағдайы болсын, өзінің жаңағы үйдік проблемалары бар, мысалға республикада шешілмей жатқаны бар. Барлық менің телефоным ашық, менің электронный почтам ашық, көмекшімен жұмыс істейді. Кейбіреулер жаңағы сот проблемалары болады, жаңағы балдардың проблемалары болады, жұмысқа кіре алмайтын жүргендер болады. Осы уақытқа дейін бір ұсынысты, шағымды қалдырған жоқпын. Шешілетін шешіліп жатыр. Егер шешілмейтін мәселелер болса, оған толыққанды жаңа түсініктеме беріліп жатыр. Сондықтан менің ойымша енді мынау өз міндетімді жауапкершілікпен атқаруға тырысып жүрмін. Жақсы, Мұхажаға енді мынау шешілуге тиіс мәселелер болады деп айтып отырсыз ғой. Сөзіңізбен сабақта сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз біздің өңірдің, жаңа айттым жоғарыда, ірі өндіріс орындарында басшылық қызметте болдыңыз. Одан бөлек қоғамдық жұмыстарда белсенді болдыңыз. Мынау мәслихаттың, Жамбыл облыстық мәслихаттың бірінші шақырылымында депутат болдыңыз. Енді бұның барлығы қарап отырса қоғамдық жұмыстар, бұған ешкімнің күмәні жоқ. Аға, енді Жамбыл облысындағы қандай мәселелер бар екендігін мен ойлаймын, сіз жалпы жақсы білесіз ғой, біздің ішкі асханамызды жақсы білесіз деп. Айтпай кетуге болмайтын мәселе, жалпы республика деңгейінен көңіл бөлуге болатын біздің облыста қандай ірі мәселелерді атап айтқан болар едіңіз? Біздің облысымыз. Біздің Жамбыл облысында. Біздің облысымыз, енді мен Жамбыл облысынан басқа өңірлерді көріп жүрмін. Салыстырмалы түрде қарап айтсаңыз. Астана, Алматы, Шымкент есептемегенде басқа өңірлердің шығыста да болдым, батыста да болдым, солтүстікте де болдым, орталық Қазақстанда да болдым. Негізі мынау инфраструктура жағынан, жол, газ, свет барлық жағынан біздің оңтүстік өңірлер басқа өңірлерге қарағанда, мен айтайын, бір 2-3 саты жоғары деп айтуға болады. Көштен қалып кеттік деп айтуға болмайды. Бұл ешқашан. Мен айтайын, енді ол мынау басқа өңірлердегі жол мәселесі бар. Мысалға шығыста, солтүстікте, орталық Қазақстанда газ деген бар. Ол түктіп жоқ. Газ дегенді білмейді. Барлығы сол баяғы отын, көмір. Жол біздің сапасы, бізде енді климатикалық жағдайға деп айта алмаймын, бірақ біздің осы облысымыздардың бәрінің басшыларының арқасында деймін, қазір осы оңтүстікте жол мәселесі, кешеде аудандарды бәрін аралап жүрдім, көріп отырмын. Енді оларға қарағанда біздің жағдайымыз жақсы. Бірақ ол жағдайымыз жақсы екен деп жаңағы арқаны кеңге салуға болмайды. Сондықтан оны ары қарай жалғастыру. Мен барлық жерде айтып келе жатырмын. Себебі бүгін уже 21 ғасырдың жаңағы бір ширегі өтіп баратыр. Сондықтан біз енді халықтың жағдайын одан да жақсы жақсартуымыз керек. Әрине, мынау бізде ауылдық жерде әлі проблемалар көп. Ауылдық жерде ең бірінші мен сізге айтайын, мынау Жамбыл облысын айтатын болсақ, бізде Жамбыл облысынан мен осы статистиканың бәрін қарап жүрмін, барлық жерде айтып жүрмін. Мысалға біздің 92 жылмен, қазір 1992 жылмен 2025 жыл қарасаңыз, халықтың саны бірдей. Қатты өзгеріс жоқ. Өзгеріс жоқ. Бірақ демография жақсы, оңтүстікте бәрі жақсы. Қайда да, егер оның барлығы есептейтін болсаңыз, біз баяғыда бір 2,5-3 миллиондық облыс болатын едік. Себебі бізде
мынау жастарымыз көбісі жылда 20 мыңнан 30 мыңға дейін жастарымыз біздің басқа өңірлерге кетіп жатыр. Мысалы енді Астана, Алматы, Шымкент қалалары бар. Ол енді тек қана тұрғындардың арқасында сондай санға жеткен жоқ қой. Себебі мынау миграция деген бар, ішкі миграция соның арқасында. Сондықтан егер де мынау бізде ауылдық жерлеріміз әлі қатты дамымаған. Соны дамыту үшін әрине кадрлар керек, мамандар керек. Сондықтан әрине осы жаңа айтып жатқан жұмыс орындарының арқасында қазірде мынау тек қана өндіріс саласы емес, ауыл шаруашылығында да қазір көптеген жобалар, қаржы бөлініп жатыр. Қазірде енді мынау қолжетімді кредиттер беріліп жатыр мемлекет тарапынан. Баяғыда енді субсидия дейтін еді, анау мемлекетімізде субсидияны бизнесін бір тұрғылы жіберді ғой. Сондықтан президент те түсінді, үкімет те түсінді. Қазір мынау аз пайызды кредиттер беріліп жатқаннан кейін ол жерде енді мынау біздің чиновниктеріміз оның қолын сұғамайды да, тегін емес, оның қайтарымы бар болғандықтан. Сондықтан әрине қазір ең бірінші мәселе мынау ауылдық жерлерімізде кәсіпорындар ашу, ауылдық жерлерге жұмыс беру, ауылдық жердегі қазір мынау біз қазір айтқан кезде көбісі қазір ұмытып кетеді. Біз жол айтамыз, светті айтамыз, газды айтамыз, мектепті айтамыз, аурухананы айтамыз, жаңағы анау мәдениет ошақтарды айтамыз. Қазір тағы да ең үлкен мәселе бұл интернет болып тұр. Ғаламтор, сондықтан бұл жерде мына ауылдық жерлерімізде мен осы 2 жыл болды анау цифрлық министрліктің қойып жұмыс істеп жатырмын. Кешеде жұмыс жасағанда қазір осы 26 жылдың аяғына дейін Жамбыл облысы түгел барлық ауылдық мекендер, үлкені бар, кішісі бар, барлығы интернетпен қамтылу керек. Кеше біздің Жамбыл облысынан мынау Золотая миля дейді, алтын миля деген соңғы анау оптика волоконный жаңағы кабельдер салады. Ал егер де кейбір жерге ол кабель жетпейтін болса, қазір анау Starlink деген, OneWeb деген спутникалық жүйелер бар, олар да қойылады. Сондықтан ендігі жылдың аяғына дейін Жамбыл облысы толық интернетке қолжетімді. Ал интернет дегеніміз несі бүгін? Бүгін интернет дегеніміз ол бизнес, интернет дегеніміз ол денсаулық, интернет дегеніміз балдарымыздың оқуы. Қазір сондай болып жатыр ғой, ақпаратта интернет қажеттілігі болып тұр ғой. Сондықтан ондай мәселелердің барлығы мен өзім жаңа кеше Жамбыл облысының әкімі Ербол Шақпаевпен кездестім, оның істеліп жатқан өзінің тірліктерін бәрін ол кісіге көрсеттім. Ол да барлығын енді ол кейбір кезде мен өзімнің қолым келіп тұрған тірліктерді жаңағы біреуге аудара салмаймын ғой. Өзім жаңағы осы жерде облыстағы болып жатқан мәселелерді біліп, министрліктермен шешіп, жаңа басқарма басшыларынан жаңағы ақпарат жинап, соның бәрін шешуге тырысып жатырмыз. Сондықтан енді қазіргі 26-27 жылы Жамбыл облысында салынып жатқан кәсіпорындар салынып жатты, ашылады. Мені бүгінгі толғандырып жатқан мәселе 28 жылы қандай кәсіпорын болады, 29 жылы қандай кәсіпорын болады. Ал 28-29 болу үшін біз бүгін уже соның жаңағы негізін қалауымыз керек. Келесі қазірде мен өзім өз жағынан өндіріс өскеннен кейін жаңағы шетелдегі нелерім бар, барлығын осы жерге өзіміздің кәсіпорындармен таныстырып, кәсіпкерлермен таныстырып, сол жағынан көмектесіп жатқан. Мен айтайын дегенім, жұмыс көп. Сондықтан мен шын айтайын, енді мен өзім өз басым таңғы сағат 9-да мәжіліс 9-да ашылып 9-да келеміз, кешке келеміз. Аллаға шүкір, осы Жамбыл облысымыздың көрдіңіз ғой, биыл Жамбыл облысының көрсеткіштері қандай болып жатыр. Ал егер биылға кәсіпорындар биыл жылы қосылып, ендігі жылы биылға қарағанда оның көрсеткіш тағы да өседі. Сондықтан менің ойымша дұрыс жолда келе жатырмыз деп ойлаймын. Мұқашаға, жалпы енді өңірдің экономикасының дамуы тікелей кәсіпкерліктің дамуына байланысты екендігін өзіңіз де айтып отырсыз. Енді сіз кезінде Жамбыл облысы кәсіпкерлер палатасының аймақтық кеңестің төрағасы болдыңыз ғой, Былтыр тоқтаттым, 14 жыл бастадым. Енді бұл саланың асқанасы сізге бес саусағыңызда белгілі деп ойлаймын. Енді қазір сырттан қарап отырғанда да жалпы Жамбыл облысындағы кәсіпкерліктің аяқ алысын қалай бағалар едіңіз? Кәсіпкер азаматтарымыздың жағдайы жақсы деп айтуға болады ма қазір? Кәсіпкерлік, енді мен сізге айтайын, егер кәсіпкерліктің жағдайы жақсы деп айтатын болса, онда біз жаңағы ешқашан дамымаймыз. Кәсіпкерлікті ол әрине барлығы жұмыс істеп жатыр, істеп дамып жатыр. Бірақ мынау бізге бетке ұстар мемлекеттер сияқты әлі кәсіпкерлік дамымаған. Сондықтан оның жолдары да көп, бағдарлама да көп, олар жұмыс істеп жатыр. Сондықтан әрине мысалы баяғыда 90-шы жылдардағы біз далада базарларымыз далада жолдың бойында еді.
бізге бір әжептәуір сияқты еді. Кейін оның бар бір лотоктарымыз шықты. Оған ол өте жақсы. Бүгін уже үлкен базарларымыз модернизация жасап жатыр. Мысалға, мен мынау сауда министрлігі де біздің комитетке қарайды, біз жаңағы курировать етеміз. Сол кезде айтамын, біздің Жамбыл облысында қанша бір 20 шақты бір базарларымыз бар. Осы жылдың аяғына дейін модернизациясы біту керек. Баяғыдай шашылып жатқан базар болмау керек. Оны жаңа акиматпен, жаңа министрліктер жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бұл да бір өңіріміздің дамығанын көрсетеді. Базарда енді далада тұрып, жаңбырдың астында, қардың астында жұмыс істеу ондай қазір жоқ қой. Сондықтан кәсіпкерлік әлі даму керек. Бізде енді мынау, мен жаңағы айтып кеттім ғой, кешеде мынау аудан әкімдерімен сөйлестім, қалада бәрін айтып жатырмын. Қазір мынау Сарысу ауданы бір үлкен, Талас ауданы екеуі бір өндірістік аудандар болып жатыр, жаңа кәсіпорындардың арқасында. Ол жерде шығарған шикізаттар, енді өзім химия маманы болғаннан кейін айтатын. Ал енді солардың айналасында мынау малотоннажный дейді ғой, орысша химия дейді, мынау кішкентай кәсіпорындар, соларды дамытуымыз керек. Себебі біз егерде экономикамызды дамытамыз десек, ірі кәсіпорындар керек. Ал жұмыс орындарын көбейтеміз десек, мынау кіші орта бизнесті дамытуымыз керек. Сондықтан жұмыс әлі көп. Сондықтан жаңағы неде осы бүгін мынау салық департаментінің басшысымен де кездестім. Осы жерде кіріс департаменті дейді ғой, қазір қаржы министрлігін сөйлестік. Қазір анау налоговый администрирование дейді. Мынау негізінде әрине бізде әлі көптеген біздің кәсіпкерлеріміз салық төлеуден қашып жүр. Өкінішке орай бар ондай мәселе. Бәрін сөйлестік. Мен айттым, енді ол жағында мысалға егерде мынау әлеуметтік құндылықтарды бәріміз осы жерде салып жатқаннан кейін, бәріміз қолданғаннан кейін, мысалға неге мынау кәсіпорында істейтін кәсіпкер салық төлейді да, мысалға тойханада, базарда істеп отырған кәсіпкерлеріміз салық төлемейді. Дұрыс емес қой, сондықтан ол жағын ойларын тыңдадым. Алып келе жатқан жобалары жақсы екен, кейін өздері де айтар, сол мәселелерді бізді жаңа толғандырады. Себебі мынау қазір көрдіңіз ғой, бірінші жарты жылдықта, былтыр соңғы жылда мемлекетімізде мынау кіріс жағы бюджетімізде сәл ақсаңдап қалды. Жылда 3-4 триллион ақша жиналмай жатыр. Биылдың өзінде сондай болады. Жаңа салық кодексын не үшін қабылдадық? Себебі мынау салықтың түсімі азайып кетті. Ендігі жылы өкімет айтып отыр, жақсарады деп. Мүмкін 3-5 триллион жинаймыз дейді. Ол жиналған салықтан біздің жаңағы сұрағымыз бар. Ол қайда кетеді? Әлеуметтік салаға кете ма? Жаңағы басқаға жаңағы салаға дегенде өкімет басшысы, жаңағы премьер-министр сол жиналған қаржы мынау экономиканы дамытуға жұмсалады деген сондай жоспарлар бар. Қазірдің өзінде якорлық 17 үлкен кәсіпорындардың тізімі жасалып жатыр. Біздің Жамбыл облысында екеуі, Еврахим мен Қазақсуда салынып жатыр. Сондықтан жұмыс көп. Жақсы. Мұқаш аға, енді расында да салық жайында жақсы айтып өттіңіз. Президенттің де өзінің сөзі бар. Көп табыс тапқан адам көп салық төлеу керек. Аз тапқан адам енді стандартты жүйеден құтылу керек деген мәселені көтерілді. Бұл өте, мен ойлаймын, кәсіптің әр саласында жүрген азаматтар бұны жақсы түсінеді, ыңғайына қарай салық төлейді ғой деп. Енді бізге берілген уақытта өзім мәресіне жақындап келді. Енді сіз келгеннен кейін қазақта жақсы сөз бар, бірін айтты, бәрін айт дейді. Сіз енді қойындаптеріңізге түртіп алып жүргеніңізді мен білемін. Жамбыл облысына келгеннен кейін болашақта қыркүйек айында барған кезде, әріптестеріңізбен жиналған кезде Жамбыл өңірінен нақты қандай мәселені көтеремін деп ойлайсыз? Енді мәселелер көп. Жаңағы айттым ғой, жаңағы кіріс департаментте болдым. Олар мамандарды тыңдадым. Олардың өтініштері болды. Өзіміздің экономика басқармасымен жаңа жұмыс істеп жатырмыз. Енді мен көргендерім қандай проблемалар бар. Осы мысалға біз сентябрьден келгенде қыркүйектен бастап 26 жылғы бюджетін қараймыз. Мен осы 24 жыл бюджетіне өте қызу араластым әріптестермен бірге, жаңа Ерболат Саурықов пен Гүлдара Нұрымбетова, Жигули Дәрібаев бар, барлығымыз. Бұл 25 жылғы бюджеттің жаңағы барлық кірістік. Енді қазір 26 жылға қандай мәселелер кіріп, бүгін әкіммен де кеше сөйлестік, қаланың әкімімен де, ауданның әкімдерімен беріп, олардың барлығы қандай жобалар керек. Ол әлсу мәселесі. Мысалға біз айтамыз, енді сәл жазып аласыз ғой, біз мынау Қазақстанда ауылдық жерлерді мекендерде барлығы ауыз сумен қамтамасыз етеміз дейміз. Бәрі ойлап қалады, барлығы ауыз суды үйімізге кіргізіп береді екен дейді. Негізінде бұлай жобаның мақсаты ауылдық жерлерге жаңағы адамдарға ауыз су алуға мүмкіншілік.
мысалға көшелеріне тартып береді, ар жағында әркім өзі үйіне кіргізуге. Ол мен олардың әкімдерімен сөйлестім, егер қаланың әкімі деп айтып жатыр. Мысалға мынау Бестөбе кірді, жаңағы біздің шөл даламыз кірді. Ол жердің бәрі қайсында енді әкімшіліктер көмектесіп, әркім өз үйіне кіргізуге жаңағы ауысу шешу керек. Сондай проблемалар бар. Мысалға кәсіпорындар жұмыс істеп, электроэнергия қуаты жетпей жатыр. Ол проблемалар бар. Және де темір жол жаңағы керек. Мысалға менде мынау Бауыржан Момышұлыда 20 жылда шешілмей жүрген темір жолдың астына өткел бар. Қазір қаржы бөлініп, биыл кеше барып құрылыс жүріп жатыр. Кеше қаржы министрі оны жаңағы жетпеген қаржыны қайтадан бар. Оны шешуіміз керек. Енді айтайын, былай айтатынымыз жұмыс бастан асты жетеді. Егер әрине мынау өзімнің жаңағы беделімді әріптестеріммен бірге осы облысқа керекті қаражатты алып жатырмыз. Облысымыз өз деңгейінде қаражатты жылдан жылға жинауымыз керек, салық көзін көбейтуіміз керек. Енді былайша айтқанда бір айдан кейін әрине уже күзде келеді, сондықтан жұмыс көп деп ойлаймын. Рахмет Мұғаш аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Дұрыс айтасыз, қазақта жақсы сөз бар, балапанды күзде сана дейді. Біз енді жұмыстың барлығының нәтижесін қоңыр күзде көретін боламыз. Диқангершілікте, өзге жұмыстарда жиын терім болған кезде. Рахмет аға, алдағы уақытта да осы сіздерге де рахмет, депутаттық жұмысыңызға бергендеріңізге сәттілік тілейміз. Халықтың арқалаған базынасын құзырлы органдарға жеткізіп, халыққа қажетті пайдалы заңдарды шығара беріңіздер. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен түйінсөз өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын.